Сәлем достар, бүгін біз қатық дайындаймыз, яғни кефир. Ең алдыменен сүтімізді жылытып аламыз. Менде сиырдың сүті піскен. Қол күймейтіндей жылытып аламыз. Сүтімізді банкамызға құйып аламыз. Сосын бір қасық ұйытқы саламыз. Ұйытқы жоқ болса, сметана салсаңыздар да болады, өте дәмді ұйып шығады. Сүтімізге ұйытқымызды салып, жақсылап араластырып, бетін жауып, жылы жерге орап салып қоямыз. Кемінде 4 сағатқа қоямыз. 4 сағаттан кейін осындай болып шығады. Енді оны холодильникке салып, тағы 2 сағатқа қоямыз. Міне қатығымыз дайын болды. Өте тәтті, дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, өте оңай. Табиғи кефир.